Сәлем, достар! Сіздермен бірге ұлжасы мен ғали. Яң не помнише, және ден лежен арасындағы матч, 14-ші партия, тамашалайық ең ұзақ партия, алты жарым сағат жұмыс істедік. Сонымен, D4, ATF6, C4, E6, алдымызда Нинцович қорғанысы, ATC3, бүл 4 E3, Акиба Кивелевич Рубинштейн варианты, бәріқтарыңыз білестір деген ойдамын. Патшан сарайыз, және бүл D2 басқа партияларда ол деген бірден а үш деп жүрген бұл жерде иә ал қазір мысалы пілді д екіге орналастырды әрине мына ц үштегі ә, атты жеп қоймасын және қосарланған және бытыраңқы сарбаздардың пайда пайда болуына ә, мүлдем қарсы д бес а үш және пілмен артқа қарай шегінді ат ф үш ц бес жедік жедік және уәзір ц екі ә, жалпы бұл денижемен және вайташ арасындағы партия соны қайталау бірақ ә, дн ж... әрине ә, я не помню помнющий бұны өте жақсы біледі бц ц төрт және ат б д жеті енді көбінесе мына атты д жетіге орналастыру ыңғайсыз өйткені ол пілге піл деген мына тураға келер жасайды ал бірақ шын мәнінде жасанды интеллекттің айтуы бойынша ат б д жетіде өте жақсы орналасқан тура д бір бұл енді ашық жолға орналасқан өте жақсы және піл и жеті а, болашақта ол бос торды мүмкін ә, қара ә, атқа арнауы мүмкін деген сияқты ат ж бес бірден көрініп тұр бұл рихард ә, рапорттың ә, көмегі бар екен және рихард рапорттың секундант ретіндегі қабылданған шешімі өйткені ә, динижень былай көбінесе ойнамайды h алты және h төрт бұны сіздер деген ана атақты партияда көрдіңіздер ол деген уәзірмен д сегіздегі Уран жемеген кездегі ә, партияда көрдіңіздер және уәзір ц жеті ден не ұнамағаны түсініксіз бұл жерде пілді б үшке пілді а екіге әбден ә, қоюға әбден мүмкіні болған бірақ не себепті бұл деген осындай шешім қабылдады мен үшін әрине түсініксіз пілді и екіге орналастырды мүмкін егерде былай жүрсе онда уәзір ц алты деген іс әрекеттен қорыққан шығар мына жерге шабуыл жасайды иә мына жерге шабуыл жасайды және осыны мүлдем ұнатпаған шығар деген ойдамын бірден пілді и екіге орналастырды д сегіз енді қаралардың жағдайы өте жақсы өйткені мына h төрт деген сарбаз және мына аттың ж бесте орналасуы босқадан босқа, босқа орын алды тура c бір қазіргі таңда атты д беске орналастыру мысалы қаралар бұл жерде б алты деп жүретін болса онда мынандай іс әрекетті жүзеге асыруға болады жейді онда шах былай барады жедік былай шах енді былай жіне осымен ойын шын мәнінде аяқталды әрине бұндай нәрсеге ә, әлемнің үздік ойыншылары ондайға жол бермейді ат ф сегіз ж и төрт жедік жедік және осымен ә, партия деген жаңа ғана біледі, қазір деген эндшпильге көшіп кетті жедік жедік және піл жеті әртүрлі мүмкіндіктер бар болды бұл жерде бірақ же неге пілді б төртке қойғаны мен үшін түсініксіз кешіңіздер қазір бір минут мына жерге неге пілді б төртке қойғаны мен үшін түсініксіз жедік жедік мына қосарланған сарбаздардың қаншалықты осал екенін сіздер деген жақсы біліп тұрсыздар деген ойдамын піл с алты қаралардың ешқандай қиындығы жоқ барлығын бақылауда ұстап тұр Ал байқасаңыздар, мына H4-тегі сарбас, мына қосарланған сарбас, мына E4-тегі аттың да жағдай онша емес екенін толық қан түсінсеңдер болады. Атты C5-ке орналастырып, бұл жерде басқа да мүмкіндіктер болады. Мысалы, F3 деген мүмкіндік болды. Мүмкін бұл F3 деген басқа да амалдар болды, бірақ не үшін атты C5-ке орналастырған мен түсінбедім. Осыдан кейін Денли Жен кәдімгідей әжептауыр қиналды ғой. Жедік бұлай және пілдебез шабуыл жасалынды былай шабуыл жасалын және атпен мешкейлер және қомағайлар қатарына кірді тура д төрт өте мықты жүрістердің бірі былай қорғауға болмай. былай қорғайтын болсаңыздар онда қарсылас деген b б сегізге қояды да мына б бестегі сарбаздың жағдайы онша емес болады с төрт былай былай және c жеті с үш амал жоқ былай б төрт б төрттің орнына әрине бұл жақта компьютер мынандай вариантты ұсынып тұр былай лай жейді былай жейді былай жегеннен кейін әрине тоқтаңыз былай бірінші былай жүреді былай жүреді осындай варианттарды ұсынған еді бірақ бұны көру жай адамға жалпы компьютерсіз ешқандай ә, арнайы бағдарламасыз жасанды интеллектсіз өте қиын екені былай да былай түсінікті тура с сегіз мынаған қал жағдайын білейін деп тұр б төрт қорғанды және а д жеті с ж үш жалпы қаралар деген егерде былай жүрген кезде олар емін еркін я, я не помнющий енж емін еркін ұтар еді қара ақтардың ешқандай мүмкіндігі жоқ не шабуыл жасауға не қысым көрсетуге мен үшін әрине түсініксіз мүмкін шаршаған шығар жүйке жүйесі тозған шығар алды да жей салды жедік жедік былай шах және пілді д үшке қойды тура д сегіз жалғыз жүрісте мүмкін болды былай ғана жүру керек атты патшаны д екіге патшаны и екіге орналастырды да осымен шын мәнінде топ ойыншылар немесе үздік ойыншылар арасында ойын аяқталды ц үш бірден филидордың ережесі содан кейін мына д үштегі ө, пілдің қал жағдайын білу мысалы енді бұл жерде былай жүретін жағдай болса онда мынаны жеуге мүмкіндік бар осымен ойын аяқталды немесе мысалы былай жүретін болса былай жүретін болса онда былай Бұлай жеп содан бұлай жедік жедік былай бұлай, бұлай осымен ойын шын мәнінде аяқталды міне көрдіңіз бірден не мына жаққа келесіз не мына жаққа келесіз басқа амал жоқ егер мына жақтан келетін болса былай қашып кетесіз де жек жеп кетесіз ал егерде ә, мынау былай жүретін болса онда бірден былай және бұлай мүмкіндік бар еді бірақ тағы бір рет а я не помящидің көңіл бүгін болмаған шығар білмеймін енді шақ және қорғады Ə, и бес деген сарбазды орналастырды бірақ шын мәнде емнеркін тураны бөл үшке қойған кезде мына б бестегі сарбазды қалай қорғай және болашақта мына сарбазды қалай тоқтатады деген әртүрлі сұрақтар туындайды бірақ бүгін я не помнящий өте көп мүмкіндік берді қазір былай жұмыс істемейді егерде былай жейтін болсаңыздар онда шах жедік және тура д үш ешқандай қиындық жоқ немесе басқа амалын қарастырсақ егерде былай жейтін болса ол да ойнамайды шах содан кейін емін еркін мынаны қоясыздар да ешқандай қиындық жоқ көрдіңіздер ма и бес деген сәрекет неге тураны б үшке қойған жоқ түсінбедім былай б алты өте күшті жүрістердің бірі b алты жедік шах шах және былай осы позицияны тағы да үш сағат ойнады бірақ енді әрбір вариантты көрсетуге мүмкіндік жоқ ол өте ұзақ видео болып кетеді және оны қарайтын ешкім болмайтын шығар деген тез арада бір нәрсені ғана айта кетейін сіздердің тураңыз өте белсенді болу керек турамен болатын эншпильде тураңыз белсенді болмайтын болса қалғанның барлығы бекер бос әурешілік Бұлай, шах шах және артынан зигберта ережесі ауыр фигураңызды міндетті түрде артынан орналастыр шах бұлай. мүмкіндік болды бірден мүмкін бұлай жүргі h 5 деген іс әрекет мүмкін бұлай. Бұлай жүргі мүмкіндік бар болған шығар бірақ деж басқа жолдарды тапты ж 3 а 8 ж 2 Y 6. Бұл енді әрбір қырсырын түсіндіруге мүмкіндік жоқ, өйткені бұл өте ұзақ, не істеп атқаны. Және мына шешім әрине ұтуға тұрысты, бірақ ұтуға ешқандай мүмкіндік жоқ. F4, I5, A4, шах, лай, лай, енді арғырай, шах, F2 әрине мына сарбазды жейтін болсаңыздар онда біз мына сарбазды жеп кетеміз міндетті түрде мына сарбазды мына сарбазға айырбастасаңыз ғана ә, жүрегіңіз тыныштық табады енді тағы да ұзақ позиция ойнайды жедік жедік Лай, тура F5, жедік жедік осымен ойын аяқталды тең түсті осымен он төрт партия аяқталды есеп он төрт те ертең тай брейк болады шақсықты кездесейік сау саламат болыңыздар